Биыл Ақтөбе облысына қарасты Әйтекебе ауданының Аралтөбе және Хромтау ауданының жазық ауылдары табиғи газбен қамтамасыз етіледі. Ал алдағы 2 жылда 7000-нан астам тұрғыны бар тағы 11 елді мекенге көгілдір отын тартылады. Облыстық энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық басқармасы таратқан мәліметке сәйкес, халқының 88% газбен қамтылған Ақтөбе өңірінде ауылдарға газ тарту жұмыстары одан әрі жалғаса бермек. Бұл үшін құны 6,14 миллиард теңге болатын 19 жоба дайын. В 2018 году планируется завершить реализацию 3 переходящих проектов. Тұрғындарды газбен қамтуға байланысты бұйылдың өзінде 3 жобаны жүзеге асыру жоспарланған. Сөйтіп, мыңнан аса тұрғыны бар Әйтекебе ауданының Аралтөбе, Хромтау ауданының жазық ауылдарына көгілдір отын жеткізіледі. Нәтижесінде облыс халқының 88,1% қамтылатын болады.